Елімізде жаңа салық кодексін қабылдау мерзімі келесі жылға қалдырылды. Маңызды құжат жобасынан тиімсіз салық жеңілдіктерінің бір бөлігі алынып тасталады. Сондай-ақ барлық берілген жеңілдіктер салық есептілігінде көрсетіледі. Бұл туралы үкімет отырысында премьер-министрдің орынбасары, ұлттық экономика министрі хабарлады. Нұрлан Байбазаровтың ақпарынша жаңа кодекске енгізілетін тағы бір өзгеріс – корпоративтік табыс салығының мөлшерін төмендету. Салықтық жеңілдіктердің тиімділігін арттыру мақсатында жобада тиімсіз салық жеңілдіктердің бір бөлігі алынып тасталды. Барлық берілген жеңілдіктерді салықтық есептілікте көрсету көзделетін болады. Қайта бөлінудің жоғары деңгейіндегі өнімдерді экспорттаушылар үшін корпоративтік табыс салығының 10% төмендетілген мөлшерлемесі көзделген. Бұдан басқа автомобиль өткізу пункттері бойынша ағымдағы жылдың соңына дейін 5, қалған 4 пункт келесі жылы пайдалануға беріледі.